Сәлеметсіздер ме, қазақ елі? Мен бүгінгі жолдауымды Қасым Жомарт Тоқаевқа, Кәрім Мәсімовқа, Тұрғынбаевқа, Малыбаевқа жолдағым келеді. Өйткен себебім өздеріңізге белгілі, осы айдан 5 ай бұрын құзырлы органдар түрмеге қамап Дулат Ағаділді өлтіргендігі жөнінде бүкіл Қазақстанға белгілі болып отыр. Соған 5 ай толғанына ас бердім 24 күні. Соған жер-жерден адамдар келді. Адамдар келіп, Құран бағыштап, асарға келіп, асарға көмек жасап кеткен. Ол Дулаттың баласын өлтіргенімен қоймай, мынау 6 баласын далада қалдырмақшы болып, мынау құзырлы үкіметтер ден үкіметтің біреуінен қайыр жоқ, қалың қазақ, қазақ елі менің баламның үй салып бермекші болған. Соған кедергі болып жатыр. Неге олар кедергі болады? Шауы жүрген 6 баланы асырап отқан адамды өлтірді. Оның сыртында енді соған келіп қол жайған адамдарға бұл кісілер неге қол жайдың деп Баянауылдан, Атыраудан ана қайырлы кімді? Қайыр Омарды осы Астанадағы Айгүл Ақбердіні сондай-сондай кім келіп кетті, сол адамдардың бәрін ізіне түсіп, үйіндегісін үйінен, көшедегісін көшеден ұстап алып, түрмеге жауып, соттап атыр. Ол не себеп? Енді кеше менің жаңағы жұмыскерімді, баламның жолдасын, бригадирін сауда орнынан алып кетіп, 10-15 күнге оны жауып қойды. Енді соны іздеп барған, бізге тіпті РОБД-ның есігінен де көтеріліп үлгірген жоқпыз. Аузымызды ашып үлгірген жоқпыз. 9 адамды түрмеге тығып, оның сыртында біреуі талып атыр, оны да қоса тығып, оның өлген тірілгеніне қараған жоқ. Бұл құзырлы үкімет неткен сорлақ болған, енді кімнен қорқып отыр? Кімнен не қып отыр? Өліп қалған Дулаттан қорқып отыр ма? Айналайын әруағыңнан айналайын Дулат, бүтіл әлемді қорқытып отырсың. Соған да мен ризамын жаным. Енді әруағынан қорқсай өз жерге сол молаға дейін еріп баруға ұялындарсай, сендер үйіне бардыңдар, шеру жасадыңдар дейді. Енді шеру жасадыңдар десем, бүгін айналайын мамай ренжіме, кеше менің алдыма келіп, батамды алып, келіп, көңіліңді білдіріп кетіп едің, бірақ сіз бүгін неге шыққанда, сізге ешкім қарсы тұрған жоқ. Сол сияқты өткенде бізді есіктен көтерілген бетте, бізді ұстап алды да түрмеге қамады. Енді сонда біз сіздерден ұлықсат сұрауымыз керек пе? Оларды неге қамайды? Неге соттайды оларды? 15 күнге алды, 15 күнге арты 83 мың штраф салып атыр. Әлде сіз үкіметтің қалтасын толтыруға істеп атсыз ба? Мен сізге түсінбедім. Мен баламның 8 күні үй бітіргеніне қалың қазақ салып бергеніне рахматымды айтып, баламның келген кісілерге рахматымды айтам. Ешкім сізді ақорданың алдына барып қопарып тастайын деп жатқан жоқ. Олар токо қол жайуға келген кісілер. Ол жерден ешкім террорист болып атқан террорист жоқ. Ол жерде сіздер бізге қысым көрсетіп атсыздар. Біз сіздерге қысым көрсеткен жоқпыз әлі. Егер бұлай бола беретін болса, қалың қазақтың қарғысына ұшырайсыңдар. Дулатқа айтқанда көрдіңіздер ғой, егер біздің семьяға бірдеңе болатын болса, сіздің итак давлениеңіз бізге күшті болып тұр қазір. Егер менің балаларымның бірдеңе болатын болса, қалың қазақтың тұратынына мен сөз беремін. Қайтқанда көрдіңіз ғой, қалың қазақ қалай Дулатты не қылғанын. Енді міне менің Дулатымның отбасына покой беріңіз, келген адамын Құран оқытуға мұрша беріңіз, менің адамдарымызға тимеңіз. Қасым Жомарт Тоқаев, мен сізге қатаң тапсырам. Баламның асын өткізуге мұрша беріңіз. Анау жендеттеріңізге айтыңыз, келмесін ешқайсысы. Мен өз жерден соғыс ашайын деп тұрған жоқпын. Соғыс ашатын күндер ол да болады. Егер мынандай қалыпта сіздер мынандай халықты қыса берсеңіздер, ол да болады. Қазір міне 5 ай болды. Кімді жарылқап атсың? 42 мың деп бір ай бердің, одан кейін берген жоқсың. Енді 22 мыңға қалың қазақты тығып қойып отырсың ғой. Жұрттың аштығы жетеді. Ол мен айтпай ақ та халық өзі біледі. Халық өзі көтеріледі. Оған енді сіздің ешқандай көмегіңіз болып тұрған жоқ. Ешқандай бізге қазақ еліне сіздің ешқандай қайырымыңыз тиіп тұрған жоқ. Өзіңіз бір жыл болды мысалға үкімет басына келгеніңе,
Siz nege bizden kalın kazaktan ortasına şıgıp, kelip, bir şılğa atşotıngı berip, kazaklar kaldarın kalay, analar kaldarın kalay dep, bir ağız sözge jarımay, aytuğa jarımay otursız. Yendi siz ne dep oturgan adamdı türmege jawıp atsın? Bütün Kazakstan'dı jawıp almaysın türmege. Mınau bes nedi betsizdiginizdi kıskartıñız. Men solay aytam sizge. Yendi ne degen bassızdık bul? Ananı da aparıp türmege tıgıp atsın, mınanı da aparıp türmege tıgıp atsın. Erteñ men astı berem, kalay da berem, meyli. Sonda anau jendettiriñizge aytıñız, kelmesin eşkaysısı. Ütkeni menin balam, sau balamdı öltürgen sendir. Вот сиздер түрмеге қамап өлтірдің. Азам Қазақстанның 6 азаматын асырап отқан баланы тектен текке өлтірдіңіз деп неше күн қырып ұстайсың? Олай қырып ұстай алмайсың қалың қазақты. Мен сізге айтарым, ертең 8-ine келген адамға ешқайсысына шаруаңыз болмасын. Қамаған адамыңызды шығарыңыз деп талап етемін мен. Мен анамын, мен де 5 бала асырап отырмын. Мен де сіз сияқты жүрегім ауырат балаға, бірақ мен сіздің жүрегің ауырат деп мына қалың қазаққа ойламайын. Сондықтан ана жендеттеріңізге айтыңыз, басын тартып, аяғын тартып отырсын. Егер олай болмайтын болса, қалың қазақ көтерілсе, тасқын су екенін өзің жақсы білесің. Сізден ешқандай көмек жоқ. Арыс атылды. Көмегің болған жоқ, халық көмектесті. Кеше коронавирус келді. Кімге көмек бердің? Жұрттан келгеннің өзін жағалай қалталарыңа салып бөліп алдыңдар. Келген ненің дәрі-дәрмектің өзін тақ қойып, содан қалың қазақ қырылды. Сіз со қалың қазақтың ортасында отырып, бір көмегің жоқ сіздің, сізді сонда біз қалай президент деп атаймыз? Мен түсінбедім сізге. Сондықтан мен баламның 8 күні асын өткіземін. Өйткені мен жай өлім емес, ол сіздердің қолдарыңыздан, қолыңыздан өлтірген өлім. Мүмкін сіз соның қасында болған шығарсыз. 27 күні шығып айттыңыз ғой. Балам Дулат ағадың жүрек ұстап өлді. Әлде сіз соның қасында болып жүрек ұстағанын көрдіңіз бе? Неге солай ішқары сөйлейсің? Сен білдей президентсің. Біздің құқық қорғаушысың, біздің конституциямыздың. Сіз бізге әуелде осында 19 күні келгенде қызыл кітапқа жалаудың астында бізге ант бергенсіз. Мен қазақты қорғаймын, қазақтың несін қорғаймын деп, құқығын қорғаймын, қазақ елін қорғаймын деп бергенсің. Сол уәдең қайда? Неге істемейсің соны?